kapsamıza girdin gelin havar yerleyimiz. Өзбек, түркмен, тәжіктерге қызыл таяң кезең болады. Сосын мына келер 2022 жылы малға ауыр жыл болуы мүмкін, төрт түлік малға. Мал иелері құрбандық шалып тұрса, шығынсыз болады өздеріне. Сосын көкейге үн келсе, кеуде тазарар, жүрекке сөз келсе, қан тазарар, тілдегі сөздің жүрекпен сәйкеспеуі аралық күнге жалған жаңылысудан деген ақпарат келді. Абай атамыздың айтқан адам қатесі сөйлеу деген ол байланысында жүректің қан тазалығы мен тіл тазалығына байланысты. Үш пен жеті арасындағы үндер жұмақ пен үндеседі төр мен табалдырықтай. 88 санның нығметі мен құрметіне 88 күнде белгі түсір. Сосын Зарапшан, Бадахшан, әлде Бадамшан ба, сонда жерлерде сынақ болады. Сосын бір көрініс болды, арқан секілді, арқан секілді нәрсе көрсет, соның ортасынан екі көз секілді. Екі жылан ба, әлде екі құрт ба, атып шығып өртеніп кетті. Сосын бір суретке салынған сияқты жаңағы арқан. Сары қоңыр түс пе. Сосын ең соңғы ақпарат жойқын жарылыс болады деді, үзіліп кетті. Ол қандай жарылыс, соны түсінбедім. Иә, мен ескертуді ғой, ол мына Алматы облысында сондай жарылым мүмкін. Сосын тағы да бұны әдейі ұйымдастырады. Осындай дегішін қолда ақпарат келді, осындай мына жарылыстарды мына күшін әлсіретін әскери күшін әлсірету үшін ұйымдастырады. Ол шетелдің де болады, ықпал болады деп. Енді осының бәрін толық нақты анықтауға болады ғой, бірақ оған машин жүйесіне оның керегі жоқ болып отыр. Олар осыны жарылғанын қайта қалап отыр. Себебі ол ата жолына келіп мойындайтын болса болды ғой, онда олардың тақтарынан түсіп қалады, дәрежесі төмендеп кетеді. Оларға құдайдың алдында дәреже керек болып жатқан жоқ. Ал бағила, бүгінгі зікірде дүниеге байланғандардың жаны өлі белгі берсе де ұғар емес, шарқ ұрып шартарапқа салса да түйсігі түсінер емес деп салды. Жаны өліп тәні қалғандар жоғалар деп салды. Сосын үшінші қабат көкке көтерушілер көбеюде деп салды. Бес сан мен келер нығмет бар дейді. Сосын көріністе жер астында бір екі жағында екі жарығы бар құрылғы айналып тұрды. Зікір оқыған сайын ол жарығы күшейді. Сосын тағы бір басқа да жарықтар келіп қасына былай жиналып жатқанын көрсетті. Дұрыс, үш күн шығат көтерушілер болса көтеріп жатқан арбақтар ғой енді. Ол да бір нағымет жақсы. Кеш жарық аспанда үлкен бір домалақ жарық көрінді. Ол домалақтың бір ішінде ата отырған секілді болып, сөйтсем ол атадан шығып тұрған нұр екен. Ол жаңағы жан жағындағы сол бір биік көк қабатты үй секілді болып көрінді басында маған. Ол ана бұлттардың несі екен, сол жерге келіп сол ата келген кезде бір көп ер кісілердің зікір салып сол жерде сол отқаны көрінді. Сол жерден қып қызыл сары болып жаңа үйдің негізі көп қабатты үйдің үстібі бір өртенген секілді бір қызыл сары сондай түстер көрінді де, бірақ сол жаңағы басқаша бір нұр секілді ол да. Мен ойладым басында сол өрт пе екен деп, бірақ сол адамдардың зікір сауына бөлініп жатқан бір қуат болып сондай келді. Содан ол ата жаңағы нұрлы, өте нұрлы ата сол жерге тоқтады да сосын тағы басқа жаққа қарай ұшып кетті. Бірақ сол зікір салып жатқан жерде көп домалақ болып салып жатыр. Соған ар жағынан бір айдаһар секілді бір нәрсе келіп соларға қарсы шабуыл сияқты болды, бірақ олар елеген де жоқ, қараған да жоқ. Ол сол айдаһар әрмен қарай қайттан жайымен өзімен кетті. Сондай бір көрініс болды. Сосын кейін екі тауды көрсетті. Ол екі тау адамның мына екі қасына да ұқсайды. Сол екі ортасынан тау секілді, сол екі ортасынан күн шықты жарқырап, сол күннің орнында бірақта арыстан жатырған секілді болып сондай көрінді. Осындай көрініс болды. Жақсы, ал қабыл болсын. Бисмиллахир рахманир рахим.
таң намазы қаңтардың 4-ті Түктібай даурасында кішігірім көріністі көрсетейік. Бірінші көрген көрініс Ломоносов бар ғой, бұрынғы орыстардың несі, орыс па қалай ұлтаның. Сол бесіп өткерім келіп отыр екен де. Шиқылдап айдап кеп өшіре кеп тоқтаттым. Мен қараймын. Бұл Ломоносов не жүр сосын бесіп өтін артқы қарасам, артқы дөңгелегі бұлай. Бұлай болады ғой, қисайып-қисайып болады. Бесіп өтін сондай қисайып қапты да. Сосын ана ар жағына қарап отырсам, тағы да ол боксын бір кезде қарап отырсам, мына жерде бір әйел кісі тұрды. Кәрі емес еді, бет аузы азып тозған, жүдеген, қап қара, әжім бетінің бәрі. Қолын бүйтіп тұр екен, қолына қарасам, жүрсем қолында осындай бір кішігірім бір кусок нан, батон нан, сондай қап қара нан, қазір жоқ ондай нан жоқ. Қап қара екен ана нан деген енді. Сондай ашаршылық па, болмаса жаңа Алжир ма сондай кездегі сияқты, сөйтсем артында бірдеңе жыбырлағандай болды. Сөйтіп қарап тұрсам, артында бір кішкентай бала тұр екен да, басын шағып қорқып қарап, қайбалап анасының артына тығылып жатыр да. Сосын мынау жаңағы бір балараның ұясын көрдім. Мына зікірге басып отырған кісілердің қайсысында екен, мен біреуінің арқасында, кәдімгі бала арасы үлкен осындай ұясы тұр да мынандай. Кішігірім орыс көрдім. Жақсы, қалыпсың. Бисмиллахиррахманиррахим. Көрініс болды. Далада алыста қатты үлкен от жанып тұр. Сол отты қара киінген кісілерге айналып жүр сөйтіп көрсетті. Екіншіде бір аңшы аңға бара жатыр. Алдында иті қуанып жүгіріп барады сөйтіп көрсетті. Сосын бір иті көрсетті. Жер үй шамы жанып тұр. Сосын тағы бір көрініс болды. Түнде аспанда ай тұр. Қызғылт ай жерге қарай түсіп тұр, сосын ағаштың есі көрсетті, бір ағаштың шетін. Жақсы, қалыңыз. Бүгін 1928-ші кешкі зікір. Ордаға батыр баян келді, найзасы мен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Жан жүрегімізбен қазақтың кең сахарасын, оны сүйген халықты ойладық. Елімде бер атандық, сол мақсатпен қайда жау болса, сол бел шешпей сол жақта болдық. Туған жерге деген махаббат туыстан да артық болды. Ата-ана, бабамыз бізді солай тәрбиеледі. Егер балаға ата-баба дәстүрмен тәрбиен сіңірмесе, оның жүрегі өлі тәрізді. Ұлттық, рухтық, тектік тәрбиені ала алмайды. Жігіт болған соң ол далаға қарап ұлиды. Одан кейін ол әйтеуір еркек деген атты ғана жамылып жүреді. Отан сүйу айғайлап көтерілісті шақырып ұран салу емес. Отан сүйу соған бүтіндей өзіңді арнау, өзіңді өзің ұмыту, біреу үшін өмір сүру. Бір сәуле көрінді, жаңа номадтық ұрпақ келер. Солар өсіп жетіліп қазақты бүкіл әлемге қайтадан танытады. Қазіргілер ішіне сабан толтырған бақшада қарақшы тәрізді деп кетті Баян Батыр. 1993-ші Сүйінбай ата ордасы зікірден алынған ақпараттар мен көріністер. Чолпан апай. Бисмиллахиррахманиррахим. Шағын көрініс болды. Ғарышта шағын бір қалашықты көрсетті. Ол қаланың түсі аппақ болып көрінді. Ортасында үлкен мешіт көрініп тұрды. Тоқберген ағаның зікірі естілді. Ол зікір сол мешіттен естіліп тұрды. Зікірдің үні естілді. Келесі, батыр бабалар рухы сапқа тұрды. Жәнібек батыр ата келді, ескерту салды. Қой терісін жамылғандар көп, сақ болыңдар деді. Еңбектеріңмен бағаланарсыңдар. Талайының көзін жасын көлдетіп, қабырғасын сөгілтіп, алдарыңа әкелеріміз әлі деді. Сәуле апай. Бисмиллахиррахманиррахим. Үш бүрішті Қаратаудың басын көрсетті. Бас үшкір екен деймін. Вулкан атқылап жатқан. Анда лавадары төгіліп ағып жатқанын көрсетті. Аппақ аққу қанатын жайып сол таудың үшкір басынан ұшып шықты. Абылайхан Әл-Фараби ата келді. Тағы да бір сақалы қауғадай аппақ мұртты ата келді. Бұл қай ата дегенде Пифагор деді. Европада тері аурулары көбейе бастайды.
Sonra gün Moskva şehrim, oy Moskva столица нашей родины дегенін естілді. Жарты айды көрсетті. Түн екен деймін, түннің орта, түн екен, бірақ прожектор жанып тұр екен, жарығы бір жағы ақ, бір жағы қара болып тұрды. Айдың төбесін көрсетті сонан кейін, үш бұрышты. Бұл қай үй дегенде, бұл келешекте орда болатын үй деді. Сүйін баятам. Гүлнар апай. Сүйін баята көкейге үн салды. Көш келуен жүре түзелер, алынатын белестер бар. Сол белеске қайсарлық пен жетіндер. Шалынып жатқан құрбандықтар көрінді. Өте көп Сүйін баятамыздың ордасында. Және өте көп оюлар көрінді. Сіздер бүгін қаңтардың 2-сі 2022 жылғы алғашқы таң зікірден кейін қалай бастаймыз? Бисмиллахиррахманиррахим. Көріністе шымшықтан сәл үлкенірек құсты көрсетті. Тұмсығына кілт ұстап алған, мойнына ұзын алқа секілді жіп тағып алған екен. Оның ұшында төрт бұрышты жаңағы дорба секілді бір нәрсе кітапқа ұқсайды. Қанатын қағып кеңістікте тұрды. Түсі ақ екен құстың. Сосын жетесіздер жетісіне бір сыналады. Төртеуді түгелді деген белгімен. Сонда бір айда төрт рет белгі беріледі екен. Мұна жалпы жетесіздер ол мұнапықтар 200-лік. Кімді жетесіз болса, онда 200-лік болады. Ол жаңағы Алланың аяттарына, Рабының аяттарына қарсылық білдіреді ол кезінде. Сондықтан Құранды ескерткен, мұнапықтарды жылына бір рет, екі рет сыналса, сонда түсінбейме деген адам түсінігі. Енді қиямет мезгіліне байланысты, сонда айына төрт рет сыналатын оның билік түседі. Бұл да үлкен бір жетістік қой енді. Ол енді Құдайдың берген нығметі, оның бір еміз қайта нығметі есін жинайуға. Сосын көріністе үймеленіп тұрған араларды көрдім. Балдың түр-түрі молаяды екен биыл солтүстік жерлерде, облыстарда. Сосын соңғы көріністе таудың басына жоғарыдан көгілдір түсті толқын секілді, су секілді ағып сіңіп жатқан толқынды көрсетті. Түсі мөлдір екен, бірақ арасында шет-шеттері толқындардың көкшіл түс болып тұрды. Кәдімгі теңіздің суындай көгілдір болып. Осындай көріністер болды. Дұрыс, таудың қуаттануы мынау қазіргі Тәуратпен байланысты. Бүкіл мына жаратылыстың таудан басталады. Барлық қуат таудан болса, сол таудың көгілдір түстер тауға келеді де. Негізі көгілдірін біз көк тәңірінен табынғанбыз деген өзі. Көк тәңір деген осы мына қаңтармен байланысты. Сол қаңтар міне көк тәңірімен байланысты. Сол қуаттардың басталуы, яғни жанның бір кезеңнің, жанның өзі төрт кезеңі бар өтетін. Бірінші кезең осы мына көкпен байланысты, сосын енді екінші кезең мына сумен байланысты, ол мына інжілмен байланысты, ол қызыл, көктен кейін қызыл түс береді. Үшінші кезең ол қаңтарда ақпанмен байланысты, сосын бар жасыл түс береді. Ақпан ол енді сарымен байланысты, сол енді ұзын сары дейді да ақпан жалғасады әрі қарай. Сөйтіп барып мына наурызға жалғасады сары, сосын жасылға айналады сарымен жасыл. Сонда осы төрт түрменің байланысы негізі. Жаңағы тауға сіңіп атқан толқындарын бөлдіріп, бірақ арасында жаңағы шет-шеттері көгілдір дедім ғой, сол көгілдір түс Қазақстанның туына ұқсайды да, сәл келеді осындай түс. Яғни сол Қазақстанға берілді келіп тұр ғой. Құсмен жерден көкке қарай көптеген бос құмыралар, әйнек құмыралар бірінің үстіне бірі осылай тізілген екен. Көкке көтеріліп бара жатқан көрінді. Жоғары жақта құйын сияқты ма, сондай болып сол аспанға көтеріліп сіңіп жатты, осындай көрініс болды. Одан кейін мына орта жастағы 50-65 жастағы үлкен әйелдерде, жаулықсыз әйелдерде ойлану және де іздену кезеңі басталады екен. Балаларына, немерелерінен сынақ басталады екен. Сосын құлағы, құлақ асты безі, сосын беттері астында андай қара дақтар пайда бола бастайды екен. Іздену кезеңі басталады екен.
Ол енді көмінісе бұл мына балдарға да байланыс. Қазіргі сол үлкен жасқа келгеннен кейін ана балдарға тәуелділік басталады. Балдарға тәуелділік қаржат тапса да айтып балдар айтқанын істеді. Сосын мына біздің жүйенің өзі сол балдар жастар арқылы басқару. Мына әлістің жобасының өзі. Ана жастарды сондай жоғарға шығарып, бізден А, Б категория дегендер бар ғой. Сол сияқты сосына жастарды масхабты оқып алады да, масхаб түсініп алады деп айтады да, сол тәпсірменен болды. Олар біз Құдайға жеңілген жәннат өзіп, әке-шешесін басқара бастайды мінекей. Осыған енді керісінше болады. Оларға балдар рухани ашық басқаннан кейін, әке-шешесі енді жан сүріп зеніп алады. Қуат әке-шешесі арқылы келді, міне өзгерген болды. Қуат ана балдарға жетпегеннен кейін балдар қыспаққа түседі, ауырат неше түрің ат, сосын әке-шешесі зені бастайды. Міне осыған келіп тұр. Сосын қазақтың ер кісілерінде мына шапанды ұзын ұзақ уақыт кигендерде, шапанды кісілерде ел ағаларында мынандай жағасында осындай нұрдан болған осындай не болады екен. Осындай үлгідегі және де бұрыш болмасында болады екен. Сары. Ағасы бар, жағасы бар деген осы мынау соған күн мына мода дегеннің өзі осыдан шығып тұр да. Осыдан көріп сол қиып тастау, ашып жүру, сол көйлектерді осының бәрі осында. Ал негізі ол алқа. Екі түрлі алқа бар деген домалақ, сосын анандай жарыстарда не бар. Иә, сонымен арқасымен бірге жалғасып тұрады екен, ар жағында да болады екен. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Таң намазында зікірдегі аян көріністер бірінші көрген көріністе ұшақтарды көрсетті. Ұшақтар бірінші шыққан жаңағы кукуруз дейміз, андва. Содан кейінгі шыққан ұшақтарға дейін кезең-кезеңмен ауысқанын көрсетті. Осындай көріністе. Ан-12, Ан-24 және Ту сондай Боинг деген сондай ұшақтарға дейін. Содан кейін көрген көріністе судың үстінде толқынменен шарлар шығып атты да, сол шарлардан араб әріп, содан кейін қазақ әріп шығып отыр, сондай көріністе жарылып. Негізі осы екі таңбаменен байланысты, екеуі де қазақтың таңбасы негізі. Араб та оны ана кейде ремизовкада Алматыда сол ағаш бар, басына қойған Зейнеба ананың құзын салған, сонан табылады дегеніме бәлкім мән берген жоқ. 2000 жыл бұрын жерленген екен. 2000-лар жанында бұрын жерленген. Біздің еліміз сонда ағашқа арақтың таңбасы болды. Ондардың таңбасы негізі. Енді оның сақ бәрі айнат дегенде сол қазақтан тарайды ғой енді. Ал енді мынау екінші мына терлетсе бұл сақтармен байланысты. Екі таңбаменен әлем түрленеді, дұрыс. Содан кейін көрсеткен көріністе шөлдің зымыраны көк қошқанда жаңағы жарылып құлағандарын көрсетті. Екі елдікінің төмен түскенін көрсетті, бір елдікі жоқ болып кетті. Орыс елі менен Қытай елінің зымыраны жерге құлағанын көрсетті. Ақш елінікі жоқ болып кеткенін көрсетті. Осы үш мемлекет қой, енді айналып енді қазір бұл не? Бұның бәрі енді мына көптің қуаты артты, енді біздің ақылымыз жетпейді. Қайттан жаңадан қуат ойлау керек, қайттан ойлау керек, мінекей ғылым жаңалы енгізу керек, айналып келгенде ғылым жетілмей тоқтады деген соң тоқырау басады. Қабыл болсын. Әмин.